Астана өткен 2011 жылды жемісті өткерді. Өнеркәсіптік өндіріс 163 745 миллион теңгені құрап, өнім шығару, қажетті электр энергиясын, газды, ауа, кондиционерін бөлу өткен жылмен салыстырғанда 121,4%-ға ұлғайған. Бұл туралы бүгін қала әкімі Иманғали Тасмағамбетов өткен жылдың әлеуметтік экономикалық дамуын қорытындылаған есебінде мәлімдеді. 2011 елорданың атын асқақтатып, табысын молайтқан жыл болды. Алдымен балапан бағдарламасы аясында 83 балабақша, 10 түрлі емдеу мекемелері пайдалануға берілді. Астанадағы шағын және орта бизнестің үлесі былтыр 40%-дан асты. Ал тұрғын үй құрылыс саласында өткен жылы 1 400 000 шаршы метрден астам пәтер пайдалануға берілген. Елбасы биылғы жолдауында қолжетімді баспана мәселесін көтеріп, ең алдымен 500 000-нан астам жас отбасыны жеке баспанамен қамтамасыз етуді тапсырған. Сондықтан ұлы жылыда баспана мәселесін шешуді жалғастыра береміз, деді қала басшысы. Жұмыстық мәселес, оралмандардың арасындағы жоғары білімді, арнаулы білімді, техникалық білім бар оралмандарды жақсы жұмысқа орналастыру мәселесін жан жақты ойластырып шешілсе деген бір өтініш сұрағым бар. Басқа елден қандастарымыздың көшіп келуі, ортаға сіңіп кетуі өте оңай шаруа емес. Қалада жаңылмасам 6 000-нан астам оралман, 1,500 отбасы. Бірақ бүгінгі дейін тікелей маған арыз, шағым арыз мәселе шешілмей жатыр, я болмаса осындай қиындық бар дегенді естіген емеспін. Ал енді өзіңіз мысалы бағанағы мәселе көтергенде жалпылама емес, бар мәселесі болатын болса маған жазып жіберіңіз, мен қарайын, көмектесуге дайынмын әрқашан.